Ғалым ақылдың шамы, ал бар білгені жастарға үйретіп, саналы шәкірт тәрбиелеген ұстаз шамшырақ іспетті. Ілім мен білім жолына бар ғұмырын арнап, адамгершілік пен ізгілік тән ұрпақ санасына сепкен Аягүл Миразова сондай жан. Алматыдағы Ыбырай Алтынсарин атындағы қазақ мектеп гимназиясы. Осы білім ордасында Аягүл Миразова талай жыл талмай еңбек етіп келеді. Келешек ұрпақ бойында ұлтжандылық сезімді, білім мен ғылымға құштарлықты тек ата-ана мен ұстаз ғана бермек дейді. Ұстазды 100%-ға ауыстыратын техника әлі ойланып табылып атқан жоқ. Олай болса, ұстазға артатын сенім де, ұстазға жүктелетін жүк те өте үлкен. Ол ұстаздың алдынан өтпейтін бала болмайды. Білім алар жігіттің оқу болар ермегі. Ал білімге деген құштарлық тояту ең алдымен мұғалімнің міндеті. Ұстаз көп деген шәкірт тәрбиеледі. Көбісі республикалық пән олимпиадаларында жеңімпаз атанып жүр. Тіпті шәкірттері қазір оқушылар сыйлайтын ұстаз атанған. Сабақ берудің шебері, нағыз ұстаз, кәсіби маман, жан жақты. Сабағында ең алдымен ол кісінің басты назар аударатын нәрсесі балалардың барлығына бірдей қарайды да, ішіндегі математикаға қабілетті балаларды анықтай отырып, және соны әлі де түсінгіремей жатқан, түсінбей жатқан балалармен жақсы жұмыс жасайды. Ағартушының көптеген әдістемелік еңбектеріне еліміздің барлық орта мектептері сүйенеді. Оқу үрге тартады. Ең бастысы талап пен еңбек дейді ұстаз. Өзіне қажетті білімді кәдімгідей нақты етіп алып, соны өмірге пайдалана алу, өзінің келешек алатын мамандығының рахатын көретіндей, сол мамандығын жақсы игеретіндей, және еліне еңбек ететіндей шәкірт тәрбиелесек, онда ұстаз деген ұлы атқа ие боламыз. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейді қазақ мақалы. Аягүл Миразованың ағартушылық еңбегі ерен, білім беру саласындағы есіл еңбегі еленіп, көптеген мемлекеттік сыйлықтардың иегері мәртебелі ұстаз атанған. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы.